апаттан зардап шеккен азаматтардың жағдай қалай профессор мақажанов атындағы көпбейінді ауруханадан әріптесім асылбек данияр тікелей эфирге қосылды асылбек соңғы мен бөліссеңіз Лейла қазір профессор мақажанов атындағы ауру ауруханада осы апаттан зардап шеккен 23 адам ем қабылдап жатыр Ешқайсының өміріне қауіп төніп тұрған жоқ дейді дәрігерлер жалпы апат кезінде көп жерінен жарақат алып түскен азамат травматология бөлімінде жатыр оның бас сүйегіне зақым келген яғни басы шайқалған одан бөлек бірнеше сүйегі сынған екен жағдайы аса ауыр одан бөлек травматология бөлімінде жатқан яғни көміртегі тотығынан уланған азаматтың да жағдайы ауыр одан бөлек тағы 21 азаматтар азамат яғни олар құтқарушылар мен келшілер, олардың жағдайы қанағаттанарлық барлығы дәрігерлердің бақылауында ал денсаулық сақтау министрлігі жіберген травматологтар токсиколог және ортопедтер олар да осы ә, зардап шеккен науқастарға консультативті түрде ә, көмектесіп жатыр осы ә, ауруханаға келіп жатқан қазір ә, жедел жәрдемдердің саны ә, сағат сайын ә, көп байқалып жатыр ә, соңғы жарты сағаттың ішінде ә, бес жедел жәрдем көлігі науқастарды алып келді енді ә, нақты олардың ә, кенші яки ә, құтқарушы өзге азаматтар екені ә, белгісіз ал жалпы осы зардап шеккендер туралы ақпарат түнгі 12-де жаңартылады деді денсаулық сақтау басқармасының мамандары мендегі әзірге бар ақпарат осы рахмет асылбек айта өтейін науқастардың жағдайын жеткізген әріптесім асылбек данияр